12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Бекзат, телефон қайда? Менде. Футбол көріп отырсың ба? Маған неге айтпадың? Бірге көретінбіз ғой. Кәне, әкел телефонды. Туу, әке көріп алайыншы. Сен өзің телефонды рұқсатсыз аласың. Соны қоймай, маған бермей қырсық болсың ба? Әкел бер телефонды. Теледидарды неге көрмейсің? Ай, апаң сериал көріп отыр. Басқа әлем шарлап кетіпсіз ғой? Іздегеніңіз табылатын секілді ме? Қаладан өткенде өзің де табылмай келді ғой. Өзіңіз барып көріңіз. Мүмкін жолыңыз болып қалар. Бекер әуреленіп жүрген секілді. Оның ойы да басқа жақта шығар. Күлімнің ондай мінезі жоқ. Қаланың қызы ғой. Екі ойлы боп қалған болар.
сосын да маған хабарласпай жүрген шығар. Мүмкін ата-анасымен бір жаққа кеткен болар. Футбол көрмей жүрдіңіз ғой? Неге көрмеймін? Менің сүйікті командам ойнап жатса. Қай команда? Ливерпуль. Сен кіші? Реал ма? Кән, бер жақындатшы. Ой, бер бұрсаңшы. Бас бер. Ой, бас бер жақын. Ой, ашып тұр ғой. Ой, ашып тұр ғой. Ой, неге теппей дейім нәлір? Ой, неге теппейді нәл, неге теппейді? Ары отырыш жақы. Ой, не болды, телефон менің ғой. Бер қарап шық. Гол! Жарайсың, Азамат, Азамат. Көрдің бе, Ливерпулды. Ой, не болды? Жігіт адам деген жеңісте де, жеңілісте де сабырлы болу керек. Сен жігіт емессің бе? Ай, Азамат. Жігіт, жігіт, қайдағы жігіт? Мен әлі баламын ғой. Не дейді мынау? Олар елдің баласы 15-сінде баспын дейді. Өшер елдің баласы 30-сында жаспын дейді. Сен жігіт емессің бе? Ой, өзіңді еркек жасасаңшы. Өзіңіз көре беріңіз. Қайда? Ұйықтауға. Әй, баршы. Айтпақшы, өткенде қалай болды? Үйінде ешкім жоқ бекен? Ол кезде адам жоқ болатын. Мүмкін қазір келген шығар. Іздеп көрсеңізші. Білмеймін. Қайны, маған іздеу қиын емес. Осы іздегеннің барлығы бар ғой. Бекерме деп қорқамды. Өзіңізге сенімді болсаң шаға. Махаббат жолы сан қилы. Оған жігер мен батылдық керек. Айни, сен маған не тренинг жүргізейін деп отырсың ба? Кішкентай болып ба? Білесің қаршыңыз. Енді елден естігенімізді айтып жатқаным ғой. Аға. Аға мен. Ақылдым сонда. Қайырлы таң. Қалай демалдың? Жақсы. Көңілдісің ғой. Біреуден хабар келді ма? Жоға. Тағы бір таңда аман көргеніміздің өзі бір қуаныш емес пе? Таңды білмеймін. Түсіңде гүлімді көрген сияқтысың ғой. Сөйтіп көп сөзді ғой, кеттік жүр. Ah!
Қалай? Жақсы шықтың ба? Қалайсың, Тілек? Жақсы. Өздерің қалайсыңдар, Роман? Жақсы, рахмет. Қуаншаға көрінбейді ғой. Келу керек қазір. Жақсы. Қуаныш. Қалың қалай, Қуаныш? Балашақ аман ба? Шүкір, аманшылық. Иә, таң атпай қайдан жүрсің? Сен көріп қалған соң сәлемдесіп кетейін деп едім. Немене, ұйқың қанбаған ба? Шаршап жүрсің ба, Қуаныш? Қайдағы шаршаған? Түнімен футбол көрем деп? Да ойнаған тозар деген. Міне, жігіттер. Өнімді жинайтын кезде келді. Иә. Бәрін қолмен тереміз ба? Әрине. Басқа амал жоқ. Техника жалдау қымбат болып тұр. Техника да аз. Көбісі ескі. Алмат, сол ескі техникаға қолымыз жетпей тұрған жоқ па? Мақтаны не істедің? Мақтаны? Мақтаны жинап жатырмыз. Не, қолмен ба? Енді аяқ мен емес шығар. Сен де қасықсың ау, Қуаныш. Техника бар емес пе? Оған шама қайда. Қолмен жинаған азап қой. Ештең етпейді. Оңай жерде дүние қайда. Қуаныш, мен сені бұл азаптан құтқаратын бір амалын айтайын. Естай, өткенде кооператив жөнінде айтып жүрдің ғой, сол не болды? Бұл бір негізі жақсы бастама болайын деп тұр. Мен сұрап білдім. Біз үшін үлкен мүмкіндік болады. Сонда бізге қандай пайдасы бар? Кел отыр. Қуаныш, егер сен біздің кооперативке біріксең, шекеңнен шылқып май ағады. Түсінің ба? Мақтанды техника тереді. Үкімет арзан несие береді. Және өнімінді бір жерден сатасың. Еш жерге апарып қиналмайсың. Және қымбатпаға да сатасың. Басқа да қолдаулар көп екен. Пайдалана білсек, тиімділігі де көп екен жігіттер. Басқа емес, осы мақтаны тезірек жинап алатын техника керек. Алмат, Естай, несие алсақ, мына жерді бұдан да үлкен қып салар едік. Әрине. Алдымен осы жерді қатырып алайық та. Жігіттер, жерді кеңейту мәселесі бар ғой, мұны менің де ойымда бар. Егіс көлемі көбейген сайын, кірістем олайды. Техникан, қайдан аласын? Қуаныш. Несиеге аласын ма? Және арзан пайызды аласын. Асықпай, қайтара бересің. Балтабай, әлгі кооперативке бірікпей, өзім. Несе алсам берем ме? Қуаныш. Сені кім керек қылады?
береді, берсе де қымбат бағада береді. Ал үлкен кооперативке сенеді. Ол сенімді. Үкімет қолдап жатқан соң банктер ақшаны үйіп төгіп береді. Мұнауын бір жақсы жаңалық екен. Бұны ауылда бастап жатқан жігіттер бар ма? Ой, әрине бар. А? Енді бар болғанда мен, мен дегеніміз біз. Бізің кім? Әлгі Асқарбек танисың ба? Иә, айта бер. Сол Асқарбек үлкен кооператив құрып жатыр. Ертең үкіметтен ақшаны күректеп алады. Мен өзім ағайындарды жерінің барлығын соған қостым. Сонда бәрі бірігу керек пе? Қуаныш. Ең дұрысы қуаныш. Сен бізге қосыл. Сонда бәріміз қосылып бір кооператив болуымыз керек қой. Жігіттер, соны көп сөзбей бар ғой, тезірек қолға алайықшы. Естай. Мен де қолдаймын. Оны біз үшеуіміз бастауымыз керек. Мен сенімен хабарласам. Ойлан. Қуаныш. Егер ақша керек болатын болса, мен қарызға бере тұрам. Ойлан. Заман аға да қолдайтындар. Ой, заман аға қайда? Көрмейді ғой өзі. Естай, Зәкен қарбалас мақта теруді бастап кеткен. А Қуаныш аға бар емес пе? Болды, болды. Шаңдатып жібердіңіз ғой Қуаныш аға. Ауылдың шаңын жұтқанға не жетсін? Жігіттер, Естай, мен бір жақсы жаңалықпен келдім. Аузыңызға май Қуаныш аға. Жігіттер, біз білмей жүріппіз. Бізге корпоративке бірігу керек екен. Өздерің дымнан хабарларың жоқ қой. Корпоративке қосылсақ, техникада арзан несие де болады. Сосын мына мақтаны техникамен тереміз. Ай Қуаныш аға. Неменеге мәз боласыңдар? Мен де өтірік айтып тұрмын ба? Қуаныш аға, жақсы жаңалық екен. Бұны корпоратив демейді, кооператив дейді. Соны сізбен бірге ақылдасайық деп едік. Не болса да біз үшін жақсы жаңалық қой. Әрине. Оны қайдан білдіңіз, Қуаныш аға? Жаңа анда Балтабайдан естідім. Балтабай басыңызды айналдырып алған жоқ па? Балтабайға мен басым айнала қоймас. Естай, жаңағы кооператив. Кооператив. Кооперативке ертерек бірігейік те. Өз өзімізді қинап не қыламыз? Дұрыс айтасыз, Қуаныш аға. Енді жаңағы кооперативке қосылатын адамдарды ұйымдастырып, құжаттарын жинайық. Мен дайынмын. Не? Алматыдан тілек те қосылады. Заман бар. Заман аға ма? Иә. Енді ат қою керек қой. Дұрыс айтасың. Қуаныш болсын. Жемісін жеп, қуанып жүрген кезде жетсін дейсіз ғой. Қалдың ғой. Береке ынтымақ секілді аттар дұрыс. Атын қоямыз ғой. Қуаныш аға, бірінші құрып алайық. Кооперативіміз не құрылым ауқымды болса, со құрылым тиімділігі көп дейді. Өздерің бәрін біледі дегенсіңдер ғой. Енді не тұрсың? Құжаттарға кірсейік. Жақсы. Естай, ау. Соған сен кірсі. Жақсы. Біз қалған тірліктерді өзіміз бітіреміз. Солай ма? Ғани! Мына ыдыстарды жуып аш, белім ауырып бастырмай баратыр.
Апа, мен негізі ауылда бұлай жүргім келмейді. Қалаға кетем. Бірден істеуім керек. Ағаң басын құрағанша тұра тұр. Келін жоқ, маған да оңай емес. Ағам тез үйленсе ғой. Гүлім де хабарсыз кеткенін қараш. Қай Гүлім? Әлгі сенің құрғың ба? Иә. Ұмытып қалдыңыз ба? Қаланың қызы. Қайдан? Естайжан ауылдан қыз тапса жақсы болар еді. Апа, Гүлім ауылдың қызынан да артық. Осы біздікілер қашан көрсең ауылдан сайтта жүреді. Қой, мал, тезекті айтып, иісін сағынып. Не бопты? Ай, мына бір жазушы Сымақтың мақаласын оқи қойып едім. Қалаға ауылдың иісін сіңдіру керек. Асфальтте өскендерді көңге ұнату керек деп соғыпты да. Көргендер ауыл болса қайтеді. Соның маңайынан шыға алмайды да. Өзіміз қалада туып өстік те, аталарымыз ауылдан шықты. Бірақ енді ауылды аңсап, ауылды жырлап, кері кетуді қою керек қой. Соны түсінсе ғой. Баяғы күндерді аңсайды. Табаға нан пісіріп, пешке от жаққанды мақтан көреді. Мына заман қай заман? Урбанизация заман емес? Сол үшін ауылды тек үлкен-үлкен ферма ретінде қалдыру керек тағы, адамдарын қалаға көшіру керек. Дамыған елдердің бәрінде сондай. Соны біздің қыз түсінсе ғой. Ауылдың дерті қайдан шыққан өзіне. Сол үшін шетелге жібердік қой. Дамыған елдің қалай болатынын көрсін, көз жеткісін деп. Нағыз қалан танысын. Ей. Жарайды болады. Бірақ денсаулығыңызға үлкен жауапкершілікпен қарауыңыз керек. Өзіңіз үшін. Аға. Жұмысыңыз біткен соң, ары қарай қалаға барыңыз. Міне, мекен жайы. Уақыт бола ма екен? Мына жақта жұмыс күйіп жатыр ғой. Уақыт табыңыз. Бәрібір солай қарай барасыз ғой. Уаншаға тілектерден ұят болады. Тілектерге өзім ақ айтайын. Ол қайта қуана келсет. Қуаныш, қырманыңа береке. Рахмет, айтқаның келсін. Қалай жұмыс өніп жатыр ма? Ақырындап. Бір. Естай. Жолың болсын. Сәлем. Кетіп бара жатсың ба? Иә, қалаға тарттым. Сәлем, Ғани. Сәлем. Жаңа ғана сен айтып жатыр едік. Солай ма? Не туралы? Гүлімнің үйіне бара кел десем, ағам уақыт жоқ дейді. Сендер рұқсат бересіңдер ғой? Ол ешкімнен рұқсат сұрамайды. Өзіне өз бастық қой.
Ал Гүлімге баруын екі қолымды көтеріп тұрып қолдаймын. Тілек, біздің арамызда бастық деген ұғым жоқ. Біз бір-бірімізге теңбіз. Сонда да, он аққуға бір басшы деген. Жарай, мен жүрейін онда. Жоңыз осы. Жақсы сау болғаны. Ары қарай бармасаңыз, ренжим. Қалаға бара жатырсын. Әр жаққа міндет түрде соғып кет. Сәттілік болсын. Оны көре жатырмыз. Барған соң, ең басы міндеттерді атқарып алайын. Жақсы. Естай, бұл не? Құжаттарды ұмытып кеттім. Менің Қуаныш ағаның жеке куәлік көшірмелері. Басты қағаздарды ұмытып бара жатыр екенбіз ғой. Қалған құжаттарың түгел ме? Құрылтай шарты, қалған қағаздардың бәрін толықтадым. Барған соң заңгерлерге бір екі рет көрсетуім керек. Естай. Ау, апа. Әлгі Тілектің қасында жүретін кім еді? Естай ма? Оларды айтпақсың. Жай сұрағаным ғой. Басқа жұмыстармен жүр. Бастықтар да саған мақта тергізіп қойып, өздері кәуап жеп, қыдырып жүрген шығар, а? Жоқ. Құжаттармен жүр. Не құжат? Әлгі анау корпоративтің құжаттары. Корпоратив? Иә. Кооператив шығар. Қалай? Кооператив. Иә. Кооперативтің құжаттары. Олар да құрып жатыр ма? Кім-кім бірікті? Сен өз тергеуге келгенсің бе? Сен бізге қосылмайсың ба? Жоқ. Естайлармен бірге. Мен саған өткенде айтып едім ғой. Сен айтты екен деп құлай кетуің керек пе? Жаңа қағазды неге бірден бермедің? Ұмытып кетіппін. Не болды? Мені көріп есіңді жоғалтып алдым деші. Жоқ, а? Енді күнде қағаз ұстап жүрген жоқпын ғой. Сол үшін мазақтау керек пе? Естай. Ау. Мына екі дәріні алуды ұмытпаш. Жақсы, апа. Сәлеметсіз, апа. Амансың ба, айналайын? Қалыңыз қалай? Әке-шешең аман ба? Жақсы, рахмет. Бәрі аман. Ұмытпа, жарай ма? Жақсы, түсіндім, апа. Жолың болсын. Ең жақсы дәрілеріңізді әкеп беремін, жарай ма? Жақсы, жолың болсын. Жақсы, ғанеңді. Жолыңыз болсын. Жақсы. Мен де жүрейін, апа. Шай ішіп кетпедің бе? Рахмет, әуре болмаңыз. Естай, шығарып салам. Жүр онда. Жүр. Қуаныш, өкінесің әлі. Ана боқ мұрындардың қолынан түк те келмейді. Асқарбектің алдына келіп жығылатын боласың. Асқарбектен құдай жасап алыпсың ғой. Бар, соған барып табын. Әй, Асқарбек. Асқарбек. Thank you.
Некеңіз? Алмат Сенбектің жеке көлік көшірмесі қайда? А, не тұрға, ішінде тұрға. Құжаттар толық екен. Сіз өзіңіздің жеке телефон номеріңіз қалдырып қойыңыз. Өзгерістер болып жатса, хабарласамыз. Қашан тіркейсіздер? Алдымен тексереміз. Құрылтайшылардың мекен жайы жерінің бар жоғын қараймыз. Жақсы тексеріңіздер. Сонда қанша уақыт күтеміз дегенің бе? Көп емес, барынша тез бітіруге тырысамыз. Өзіміз хабарласамыз. Жақсы. Онда сіздерден хабар күтеміз, е? Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Олар да кооператив болмақшы. Е, сол бірігіп жатыр дейді. Кімдер бар екен? Енді сол жағын айтпады. Оны ертең ақ білеміз. Қалай сонда? Өткізген құжаттарында бәр жазылып тұр емес пе? Азеке, сіздің ашшаңыз, алақаныңызда, жұмсаңыз, жұдырығыңызда тұрған ғой барлығы. Амансыз ба, Асеке? Қалайсыздар? Жағдайларың жақсы ма? Аманбыз, бауырым. Өз шаруаларың қалай? Шүкір, шүкір. Жақсы жүріп жатырмыз. Бір шаруаларымен хабарласып тұрам. Айта беріңіз, Асеке. Болды, Асеке. Болды, болды, Асеке. Міне фамилиясын жазып қойдым. Бірдеңе болады деп қорықпа. Өзім жауап берем. Жақсы, Асеке. Жақсы, сау болыңыз.
Алло. Естай. Я Тілек. Алло. Қалайсыңдар, тыңдап тұрмын, айта бер. Заман ағамыздан айырылып қалдық. Тез жет, Естай. Қазан әлі естіртпедік. Тез жет, Естай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الله اكبر بكم بولزات қайтын ба болам. Дәржен ағамыздың қалғылы екен. Оңай тиіп отырған жоқ. Қайта. Атамыз мақты екен. Жанында болып. Жүйе болуым керек еді. Менің жағдайым болса мен мынау. Әке. Барғыңыз келсе өзім апарамын ғой. Әзірше алаңдайтын ештеңе де жоқ. Аға да жағдайыңды біледі ғой. Жаназада болдың. Тілектер барып, қалған жұмыстарына көмектесе берсін. Сен мен ақылдасатын бір шаруа болып тұр.